Қазақстанда әйелдердің зейнет жасы тағы да ұлғайды. Бірінші қаңтардан бастап, олар 59 жаста құрметті еңбек демалысына шығады. Айта кетейік, 2018 жылы бірінші қаңтарда зейнет жасын арттырудың бірінші кезеңі басталған болатын. Яғни жыл сайын жарты жылдан қосылып отырады деген сөз. Өткен жылы әйелдер зейнетке 58 жас алтайында шықса, бірінші қаңтардан бастап 59 жастан шығатын болды. Осылайша 2027 жылы қазақстандық әйелдер зейнетке 63 жасында шығатын болады. Қаңтар айынан бастап, еліміздегі зейнетақы жүйесінде де өзгерістер орын алды. Бірінші қаңтар 2019 жылдан бастап, зейнетақы көлемі 7% өсті. Ең төменгі зейнетақы көлемі 2019 жылы 52.145 теңгені құрайды. Бұған жаңағы базалық зейнетақы да кіреді. Орташа зейнетақы көлемі 1 қаңтар 2019 жылдан бастап 87.243 теңгені құрайды. Айта кету керек, бүгінгі таңда Екібастұз аймағында 117.000-нан аса зейнеткер бар. 19.600-ге жуығы осы қалада өмір сүреді. Инара Бенова, Резабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.